Ал енді осы Құранды түсінбеген адамдардың біреуін мысалға келтіретін болса, Алла Тағала келесі аятта айтады: "Ва иза ан'амна алал инсани". Құраннан алыс, ақыретті танымайтын, түпкі мақсаты осы дүние болған адамға қандай да бір жақсылық жасасақ, бір нығметімізге бөлесек, бір денсаулығын артық берсек, бір мансабын артық берсек, бір мал дүниесін артық беріп қалсақ, балаларын көп қылып жіберсек басқаларға қарағанда, онда ағарада теріс айнала салады дейді бізден. Теріс айналады деген сөз өзімен байланыстырады бәрін. Мен енді өзім көп оқыған едім деген сөзді әңгімені айтып бастайды. Көп зерттеген едім өзі. Бала кезімде де өзі бір ерекше болып едім. Мүлде басқа нәрсені сөйлеп кетеді дейді. Теріс айналды деген нәрсе сол. Алланы байланыстырмайды. Өз тегімде бар осы менің. Аталарым сондай болған деген тағы бір тақырыпқа кетеді. Алла Тағала одан ақиқатты күтіп тұр. Алланың кеңшілігімен деген бірақ сөз айтылу керек еді негізі. Жоқ, ол теріс айналып жатыр. Уана абижанибихи. Сөйтіп қыр көрсетіп дейді. Қыр көрсетіп, яғни тәкаппарланып, қашқақтайды дейді бізден. Құраннан қашқақтайды, Мұхаммед пайғамбардан қашқақтайды, діннен қашқақтайды, жатырқайды. Жақсылық берсең, бітті. Жоқ дейді, таппайсың дейді оны енді. Соның құлы болып кетеді болды. Ал енді оны оятайық деп, қой мынаны оятайық, есін жейсін деп ана берген нәрсемді кішкене тарылтайын дейді Алла Тағала. Міне қараңыздар. Ва иза массаху шарру, сөйтіп оған бір зиян тиіп қалса, кана яуса, сенімін жоғалтып, мүлде үміт үзеді дейді. Қандай сөздер кетеді? Не жаздым мен? Жалғыз мені көрдің ба, ей Құдай? Қараңыз. Өзі ұл қыз тәрбиелеп отқан болуы мүмкін да. Немерелері де болуы мүмкін. Қараңыз, не жиған ол сонда? Не жиған? Бар өмірінде не нәрсе жиған ол? Ол жерде Құранның сенімі, Құранның мінезі, ұстанымдары болмаса. Мағарij сүресінде де Алла Тағала сол мағынаны әдемі түсіндіреді. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Иннал инсана хулиқа халуа. Жалпы адам баласы құбылмалы жаралған дейді. Егер Құран болмаса оның бойында, Құранның айтқаны оның мінезінде, сенімінде болмаса, ол адам баласы өзі құбылмалы, құбылып тұратын болып жаралған дейді. Ол құбылып тұратын деген нәрсе не? Иза массаху шарру жазуа. Егер оған бір зиян тисе, біздің сынағымыз ретінде сабырсыздық танытады дейді. Ол сабырсыздықтың артында өздеріңіз білесіздер, неше түрлі жаңағы аурулар келеді сосын. Стресс бар, тағы бар, давлениесі бар, анау бар. Түгел нәрсені адам өзім жинай. Алланың айтқанымен жүрмегендіктен. Ва иза массахул хойру мануға. Ал енді оған бір жақсылық берсек, сараң бола қалады дейді. Бермейді. Өзімнің біліммен жеткен дегендей нәрсе. Өз қабілетіммен жеткен деген сөздерді айтады. Мына нәрсеге назар аударыңыздаршы енді. Расымен де адам баласы құбылмалы жаралған. Егер зиян тисе, сабырсыздық танытады. Жақсылық тисе, сараңдық танытады. Иллал мусаллин. Намаз оқушыларды айтпағанда. Негізінде намаз оқушылардың ішінде де сол нәрсе бар. Бірақ Алла Тағала намаз оқу деген нәрсенің ақиқатын айтайын деп тұр. Намаз оқитындарды айтпағанда. Сосын біз айтатын болсақ, альхамдулилля біз намаз оқып жүрміз ғой, біз емес екен ғой десек, Алла Тағала жоқ. Қазір бірнеше сипаттарды айтам дейді. Сол сипаттар бар намаз оқушыны айтпағанда. Көбі намаздың несін қалай көтеріп жатыр? Біріншіден ол кімдер? Әллазинахум аля салатихим даимун. Олар өздерінің намаздарын әрдайым оқитындар. Яғни әрдайым байланыста Алламен. Екінші, валлазина фи амвалихим хаққун мағлум. Әлгі өздерінің малдарында
біреудің белгілі үлесі болғандар, зекеті, садақасы. Зекет Алланың парыз еткені, садақа сен ақылыңмен іздеп табу керексің оны. Иманыңмен, түріне қарап оның, жағдайына қарап дегендей нәрселер. Екінші қасиетін қараңыздар. Мал дүниелерінде біреудің белгілі үлесі болғандар. Ол мал дүние болмайды ғой, еңбек етпесең. Соқтан ортада қай сипат тұр намаз оқушының? Еңбек ететіндер. Содан кейін барып сіздің мал дүниеңізде біреудің үлесі пайда болады. Кімнің үлесі ол жерде Раббым? Лиссаили уәл махрум. Сенен кәдімгідей бітіп келіп сұрайтын адам болады. Соның үлесі бар. Екінші, әл-махрум. Сұрай алмайды, ары жібермейді. Өліп қалса да. Соны тауып ал дейді. Соны тауып үйіне өзі көрінбегендей, сен де көрінбей, намысын ары қарай қорламай, көрінбей тастап кетті. Қарас. Әллазина юсаддиқуна бияумиддин. Одан кейін олар қияметтің сот күнін растайтындар. Қияметті ойлайтындар, уайымдайтындар. Вәллазина хум мин азаби раббихим мушфиқун. Сондай-ақ олар Раббыларының азабынан үрейленетіндер. Азапты ойлау ол ақылдылықтың белгісі. Азапты ойламаған ол тәкаппарлықтың белгісі. Олар Раббыларының азабынан үрейленетіндер. Яғни сондай сәттері, сағаттары болады олардың. Аптасына бір рет па үрейленетін күнәларын еске алып отырып. Неге? Инна азабы раббихим гайру маъмун. Әлбетте олардың Раббыларының азабы қауіпті дейді ол. Қауіпсіз емес дейді. Сондықтан олар үрейленеді дейді. Осы ақыретке деген ақыреттің жағдайын азапты ойламағаннан кейін сіз сондықтан біреумен ұрысып қалып жатсыз. Бір туысқаныңызбен араласпай жүргеніңізге 1 жыл болған, өйткені сіз ақырет жоқ сенің. Азаптан қорқу деген мүлде жоқ сізде. Есіңізде болсын, азаптан қорықсаңыз қазір барып кешірім сұрай саласыз содан. Ол кінәлі болса да. Қара Алланың азабы қалай емдейді. Бұл сондай абыройлы қорқу. Ол азапты естіген кезде қорқасың, жаныңды кәдімгідей емдеп өзінің орнына түсіріп жібереді. Дауысыңды бәсеңдетіп тастайды. Дұғада жалынып бастайсың. Хауфан ва томаға деп өзі Құранда айтқандай, қорыққан түрде азабынан, рахымын үміт еткен түрде, Раббым, міне, бұл сол үшін керек сенім. Жаңа айтып осындай ақырет болады екен, қиямет болады екен деп біреуге үйрету үшін емес. Немесе біреуді қорқыту үшін емес. Қиямет күні жағаңнан алам деп, ол үшін айтылмайды ол. Қиямет күні жағаңнан алам деген сөз ол Алланың азабынан қорқып тұрған адам емес ол. Ол Алланы өз жағына албаған адам қияметке. Шайтан қалай үйретіп тастаған оған. Валлазина хум ли фуружихим хафизун. Сондай-ақ олар өздерінің ұятты жерлерін, абыройларын сақтайтындар. Илля ала азважихим ау ма малакат айманухум фа иннахум гайру малумин. Өздерінің әйелдерін айтпағанда некедегі. Міне бұл үшін олар жазғырылмайды. Екеуі төсекте рұқсат етілген қандай да бір жаңағындай романтикалық жағдайларды жасап атса да жазғырылмайды. Бір-біріне адал болғандықтан. Ал кімде-кім бұдан басқа жолдарды іздейтін болса, онда міне олар шектен шыққандар, оларды амалдарын тіркеп қоямыз деп жатыр. Одан кейін ол қандай? Намаз оқушы. Олар өздеріне тапсырылған аманаттарға қатысты. Өздерімен екі арада келісілген келісім шарттарға қатысты. Соларды бақылайды бұлар. Соны бақылап, қорқады Алладан. Аманаты ғой біреудің деп айтады. Мен келісім шартта қол қойып қойдым ғой деп айтады. Өте қатты қадағалайды дейді ол нәрселерді. Сондай-ақ қандай да бір жерде куә болса, куәлігінде тұрып береді. Тіпті сол үшін жанына зиян тигелі жатса да. Өйткені Алла куә болған онымен бірге бұл істе. Алла куә болған істе. Ол да куәлігін тұрып береді.
керісінше сөйлемейді, конверт. Сосын вәллазинахум аля салатихим юхафизун. Сондай олар өздеріне бұйырылған, тапсырылған 5 уақыт намазға өте ұқыпты қарайды. Өте ұқыпты, мұқият қарайды. Уақыттарына қандай жүрекпен тұр ол намазда, тек қана рукух сәжделеріне ғана емес. Кімнің алдында тұр? Намазды Раббыңмен бірге сақтайсың. Намаз Алламен байланысты нәрсе. Жүрегіңде басқа нәрсе болып, намаз оқылып тұрса, ол қандай болады бізде? Сондықтан да шамамызға қарай, жоқ дегенде күніне 5 уақыт намаз оқылса, соның біреуінде өзімізді солай жинауға тырысу керекпіз. Біреуінде, барлығында жинай алмасақ та. Сосын бұларға улайка фи жәннати мукрамун. Міне осылар ертең жәннатта құрметке бөленеді дейді. Ал енді басқа адамдарға келетін болсаңыз, оған жақсылық берсең, сараң болып кетеді. Тәрбиелейік деп есін жығызайық деп бір зиян тигізсең, мүлде үмітін үзіп кетеді. Намаз оқитындарды ғана айтпағанда дейді. Сондай-ақ адамдарда қате түсініктер қалыптасқан. Аллаға, ақыретке сенбегеннен кейін, мысалы Фәжр сүресінде Алла Тағала осы мәселені баяндайды. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Адам баласын емтиханнан өткізіп, қана сөзге назар аударайық, емтиханнан өткізіп, оны осы дүниеде бір құрметке бөлесек, бір артық жаңағыдай мансап беріп дегендей нәрселер. Кішкене басқа адамдарға қарағанда бір артықшылық беріп, ванағамаху, сондай бір жақсылықтарына, нығметтеріне бөлесе дейді Раббысы оны. Ол айтады дейді, Раббым мені құрметке бөледі ғой деп. Ғұламалардың түсіндіруінше, өзім негізі лайықты едім осыған деп айтады дейді. Міне осы маған жарасатын өмір осы. Мені ұмытпапты Раббым, құрметке бөледі мені. Осылай жүруді қалайды, осылай түсінеді. Алла Тағала аяттың басында айтады, сынақтан өткізіп дейді. Ол құрмет емес, ол сынақ. Кімге бүгін байлық берілді? Ол сынақ. Кімге бүгін билік берілді? Ол сынақ. Не істер екен? Сөйтіп ол оны түсінбей, арғарай үріліп кетіп баратқаннан кейін оны кішкене орнына түсіру үшін وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ. Сөйтіп оны қайтадан сынақтан өткізіп, кішкене жаңағы берген нәрсесін тарылтып қалса Раббысы оған. فَيَقُولُ رَبِّي أَخَانًا. Раббым мені қорлады ғой деп айтады дейді. Міне адам. Сонда Алла Тағала айтады, бұл дүниеде беріліп жатқан нәрсе, ол құрмет емес. Ол тек сынақ.